Амансыздар ма? Эфирде әлем тынысы, студияда Алия Текенова. Алда көретіндеріңіз. Ресейде теракт болуы мүмкін бе? Батыс елдері неге байбалам салып жатыр? Бізге орыс тілін қалай оқыту керек? Оған шет тілі мәртебесін беру қаншалықты қажет? Армения Еуразиялық одақтан шығып, Еуропалық одаққа кірмек. Әзербайжан бұл жаңалықты қалай қабылдады? Гендерлік теңдік деген не? Біздің билікте әйелдер неге аз? Осы және өзге де маңызды сауалдарға жауап беруге дайынбыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ақыштың Мәскеудегі елшілігі алдағы екі күнде Ресейде теракт болуы мүмкін деп ескерту жасады. Латвия, Оңтүстік Корея, Швеция, Канада, Германия және Чехияда осы хабарды жедел таратып, азаматтарына Ресейге бармауға кеңес беріп жатыр. Мәскеуде ел көп жиналатын жерден аулақ жүріңдер деген ескерту жасалды. Латвия азаматтарын халықаралық қауіпсіздік саласындағы шиеленісті жағдайға байланысты Ресей Федерациясының аумағынан кетуге шақырды. Мәскеудегі Чехия елшілігі Ресейдің ірі қалаларында экстремистік топтар шабуыл жасау ықтимал сақ болған жөн деп ескертті. Германия азаматтарына Ресейге сапар шекпеңдер деп хабарландыру жасап жатыр. Ақыштың мемлекеттік департаменті болса, қауіп деңгейі ең жоғары сатыға жетті деп ақпарат таратты. Жел болмаса, шөптің басы қимылдамайтыны белгілі. Сондықтан біз жағдайды жіті бақылауға алып, қашанда жедел ақпарат таратуға дайынбыз. Атамекен бизнес арнасының жаңалықтарын әлеуметтік желідегі парақшалардан да оқып көре жүріңіздер. Ресей біздің мектептерімізге орыс тілі және басқа да пәндерді орыс тілінде оқытатын мұғалімдерді жіберуге дайын. Апта басында солтүстіктегі көршіміз бізге орыс тіліндегі оқулықтар мен орыс тілінде білім беретін пән мұғалімдерін жіберуді ұсынды. Бұл хабар екі ел премьер-министрлері кездескен соң тарады. Олар гуманитарлық ынтымақтастық және Қазақстанда орыс тілін насихаттау мәселелерін талқылаған. Осы ақпарат қазір қоғамда қызу талқыланып жатыр. Біз осы мәселеге орай ел ағаларының пікірін білгенді жөн көрдік. Мен көп орыс профессорлардан естідім, қазақтар, сендер, сіздер бізден көрі орысша жақсы сөйлейсіз кейбір жағдайларда деп, сөйтіп айтқандары да бар. Өйткені, шында да әдеби тілді орыс мәдениетін кезінде бізге зорлықпен сіңірді ғой. Сол, ол тұрғыдан алғанда, әрине, ешқандай бір кереметтей қажеттілік жоқ. Бірақ саяси қажеттілік бар. Саяси әрекеттер жасау зиян келтірмейді деп ойлаймын. Бізге қанша орыстар келсе де олар бізді үйрете алмайды әрине, олар бізден үйренбесе. Және мына қазақ тілінің қазір өрлеуін, көтерілуін де тоқтата алмайды әрине. Бұл сондықтан кереметтей проблема жоқ. Кандилаки деген біреу енді сөйлегеннен кейін өзіміздің орыстарымызды үйретіре келді ғой. Керемет сөйлеп айналайындар, қоя тұрыңдар, біздің жағдайымыз жаман емес, жағдайымыз жақсы деп. Сондықтан бұндай мәселелерге аздап бір түсіншілікпен меніңше қараған дұрыс. Қазақстанда орыс тілін сабақ беретін мамандар жетіспейді екен. Демек орыс тіліндегі көптеген факультеттер, көптеген мамандықтардың жабылып жатқаны қажеттіліктің жоқтығын көріп отырмыз. Демек сол қажеттіліктің жоқтығынан біз сырттан мұғалімдер шақыруға тура келіп отырмыз. Бұл қуанышты хабар деп айтуымызға болады да, бұл табиғи түрдегі орыс тілінің қоғамдық пайдалану деңгейінен түсіп бара жатқанын көрсетеді. Бірақ біздің билік орыстық бағытты әлі күнге дейін ұстанып отырған билігіміз, егер бізден мүлдем орыс тілінде сабақ беретін мұғалімдер, пән мұғалімдері, орыс тілінен беретін мұғалімдер жоқ болса да, Ресейден шақыруға дайын екенін көрсетіп отыр. Оңтүстік Қазақстан, Қызылорда облысында мамандар өте аз, орыс тіліндегі берілетін. Демек сол жақта орыс мектебін салу, орыс мектебіне адамдар тарту күшейе ме деген қауіпім бар. Бұл біздің мемлекеттің Ресейге жасаған бір жағымпаздығы дейміз ба, солардың бір жетегіндегі жүргендейміз бе, жоқ әлде қорқу ма, жалтақтық па Украинадағы соғыстан кейін, мен ол жағын білмеймін. Оны енді жоғарыдағылардың өздері білетін шығар, бірақ шындығында да
қайталап жандандырса орыс тілінің берілуі, орыс тіліндегі мамандардың көбеюі, бұлардың бәрі қайталап келетін мұғалімдер тек қана сабақ бермейді, кешіріңіздер. Олар келіп сабақ берген уақыттарда соншама мыңдаған орыс тілді азаматтар тәрбиелеп шығарады. Бұл біз қазір орыс тілі мен қазақ тілінің жаңағы ит шығыс кезінде мемлекеттік тіліміз өзінің тұғырына қона ма қонбай ма деп басымызда ұстап жүрген уақыттардағы бұл мәселе үлкен қауіп. Біздің мектеп бағдарламаларын өзгерте алмайды олар. Келіп өздері көреді ғой, бұл жай бір алдамшы саяси қадамдар. Саясатта кейде осындай компромистерге барып тұру керек қой, амал жоқ. Бізге қазір мына Ресейде қазақтарымызды ойлауымыз керек. Мысалы Ресейде 300-ден астам мектеп болған кезінде қазір бір мектеп жоқ. Қазір орыстану керемет қарқынды жүріп жатыр. Қазақ тілдері екі тілді біледі, орыс тілдері тек қана бір тілді біледі. Бұны бір жақты билингвизм дейді, бұл әлеуметтік әділетсіздікке алып келеді. Бір тілдің бір тілді жоюына алып келетін нәрсе. Бізде осы сақталды, сондықтан бізде көптеген нәрселер. Бірақ бір нәрсені ұмытып бара жатырмыз біз. Осыдан 5-6 жыл бұрын Қазақстанда орыс тілін білмейтін адамдардың пайызы 16 тұғын. Қазір менің ойымша 20%-ға жетіп қалды. Бұл орыс тілін мүлдем білмейтіндер. Грузияда 80%-ға жуығы білмейді. Себебі 91 жылдан бастап олар орыс тілін толып жатты. Тәжікстанда 67% адамдар орыс тілін мүлдем білмейді. Өзбекстанда 60%, Қырғызстанда 50%. Бізде 16 деп қазір 20 деп айтайық шартты түрде, енді бұны мен әлі көрген жоқпын, бірақ 16% өз көзіме көрдім. Енді ойланыңыздар, осы 20% адам қалай қарым қатынас жасайды, егер бізде орыс тілінде қарым қатынас толық сақталып отырса. Бұлармен біздің орыс тілді азаматтарымыз 15% орыстар, оған қосқан тағы бір 5-6% өзге ұлт өкілдері, бір 20%-дан астам қазақ тілін білмейтін адамдар, олар қалай сөйлеседі, қалай қарым қатынас жасаймыз, бір мемлекетте бір шаңырақтың астында тұр. Бұл үлкен проблема. Менің ойымша мемлекеттің жаңағы басшылықтары, министрліктер осы мәселені ойлану керек та, себебі бұл процесс табиғи түрде жүріп жатыр. Қазақ тілінің көбеюі, орыс тілінің азаюы. Бірақ орыс тіліне деген қажеттілік дәл қазіргі кездерде қоғамдық не дейміз, барлық салада бірінші орында тұр. Қазақ тілі екінші орында тұр. Оны да мойындауымыз керек. Бірақ процесс өзгеріп жатыр. Енді мынау шет жақтан орыс тіліндегі маман шақыру осы процеске кері әсер ететін айдан. Бұл жасанды түрде сақтау міне ең қорқыныштысы. Себебі мен жаңа процесті айттым ғой. Орыс тілін білмейтіндер көбейіп келе жатыр. Демек қазақ тілі сәл пәл болса орнығып келе жатыр. Бұл демографияның әсері ме мен білмеймін. Бұл басқа ма, әйтеуір биліктің саясатының әсері деп айтпаймын, бірақ бұл табиғи түрде көбейіп келе жатыр. Осы уақыттарда табиғи түрде орыс тілінде беретін мамандар азайған уақыттарда шетелден шақыру дегеніміз, бұл жасанды түрде орыс тілін сақтап қалуға жасалған үлкен қадам деп ойлаймын. Біреулер түрік мәдениетін, түрік тілін жақсы көретін шығар, түрік тілін үйренсін мектепте. Біреулер Қытай тілін, Қытаймен жақын біз Қытаймен араласуымыз керек, бизнес керек деп Қытай тілін үйренетін шығар. Қысқасы менің ойымша бұл жерде белгілі бір еркіндік беру керек те тілді таңдау мәселесіне. Иә, оны енді жүйесін жолын жасауға болады, қалай көмектесу керек, қандай деңгейде мемлекеттік бір әдіс тәсілдерді дайындау керек, ол екінші мәселе. Бірақ мынандай ғана тілді білу керек мектепте деген нәрсе, мынау ғана шет тілі болады деген нәрсе мен өз басым қарсымын. Екіншіден, орыс тілі міндетті түрде шет тілдердің қатарына қосылу керек. Себебі біз 135 ұлт бар, тағы басқа дейміз ғой, бұлардың бәрі диаспора. Менің есімде кім, Тоқай мырза диаспора деген сөзді айтпай еді. Қалай айтпаймыз? Бұл заң бойынша диаспора олар. Себебі басқа мемлекетте тұратын басқа елдің адамдары диаспора деп аталады. Көзімізді жұмсақ та, құлағымызды бассақ та ол заң. Қысқасы сол диаспоралардың тілімен бірдей. Мен үшін орыс тілі, бұл ұйғыр тілі, кәріс тілі, татар тілімен бірдей болу керек. Заңда да солай болу керек. Орыс тіліне ерекше жағдай жасалмау керек. Онда біз қазақ тілін көтере алмаймыз. Бір тойда екі жар жоқ дейді. Аллаға серік қоспа дейді. Қысқасы, біз мемлекеттік тілімізді аяғымыздан тұрғызайық деп болсақ, орыс тілінің белгілі деңгейде өзі табиғи түрде азайып келе жатқан тілімізді қолдан ұстап қалмауға тырысайықшы. Енді нақты сандарды сөйлете кетсек, бүгінде біздің елде 7700 мектеп бар. Оның 2449-ы қалада, 5274-і ауылда. Мектептердің 60%-ға жуығы қазақша білім береді. 2000-нан астамы аралас. Тілдік білім көрсеткішіне келетін болсақ, халқымыздың 80,1% қазақша біледі. Оның жартысына жуығы 49,3% күнделікті сөйлей алады. Қалған 20% қазақша білмейді. Қазақша білетін өзге ұлт өкілдеріне тоқталсақ, басым көпшілігі өзбектер, одан кейін орында ұйғыр, тәжік, түрік ағайындар бар. Әзербайжандардың 60%-ға жуығы білет, татарлардың жартысы, дүнгендерде де дәл осындай көрсеткіш. Қазақша білетін өзге ұлт өкілдері
ішінде ең төменгі көрсеткіш поляктарға тесілі, содан кейін Беларусь, Украин, орыстардың 4-тен 1-і, ал корейлердің 36.5% біздің тілді еркін менгергенмін деп жауап берген. Біздің елде Газа секторындағы гуманитарлық апатқа алаңдап отыр. Сыртқы саяси ведомство басшысы көп жылғы қақтығыстың жалғыз шешімі Палестина мемлекетін құру деп есептейді. Араб мемлекеттері лигасы келесі аптада басталатын қасиетті Рамазан айында атысты тоқтатуды талап етті. Біріккен ұлттар ұйымының таяу шығыстағы палестиналық босқындарға көмек көрсету агенттігіне Газадағы халыққа керек жарақ жіберу үшін қаржыландыруды қайта бастауды ұсынды. Секторда қазір агенттіктің 13 мың қызметкері жұмыс істейді. Олар әлеуметтік көмек көрсетіп, гуманитарлық жүкті таратады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Газадағы халықтың 4-тен 1-і аштықтың азабын тартуда. Шығыс Иерусалимде зорлық зомбылық болуы мүмкін бе? Байденге осындай сұрақ қойған журналистке ол әрине деп жауап берді. АққШ басшысы оразаның тым болмаса алғашқы аптасында тыныштық орнайды дегенге күмәнмен қарайды. Израиль Газаға көбірек көмек көрсетуге рұқсат беріп, гуманитарлық көмек жеткізетін қызметкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуі керек. Мен Израиль басшылығына осыны айтамын. Гуманитарлық көмек екінші кезектегі мәселе, немесе мәміле бола алмайды. Жазықсыз халықтың өмірін қорғау және құтқару бірінші кезектегі міндет болуы керек. Ертең Сауд Арабиясы 6 араб мемлекетінің басын қосып Газа секторындағы жағдайды талқылайды. Катар, Біріккен Араб Әмірліктері, Мысыр, Иордания және Палестина басшылығының өкілдері қатысатын жиын нәтижесінде қалайда атысты тоқтату көзделген. Дегенмен Израиль Хамастың әскерін сектордан шығару және босқындарды ешбір шартсыз қайтару талабын қабылдамады. Түркияда 3 күн бойы Анталия дипломатиялық форумы өтті. Бірнеше елден жиналған өкіл қандай шешімге келді? Осы елдің АққШ-қа арнайы сапармен барған сыртқы істер министрі ниетін тындырып қайтты. Армения Еуразиялық одақтан шығып, Еуропалық одаққа кірмек. Әзербайжан бұл жаңалықты қалай қабылдады? Бішкек жер аумағын кеңейтті, бірақ қырғыздар оған қуанып отырған жоқ. Жарығы жиі сөніп, мазасы қашқан көршілер тығырықтан қалай шығады? Осы және өзге де маңызды сауалдардың жауабы келесі топтамада. Түркияда өткен Анталия дипломатиялық форумы осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Шара былтырғы жылдың наурыз айында өткізілуі тиіс еді. Алайда елде зілзала болып барлық жоспар кейінге шегерілген. Форумды ұйымдастырған ел 20 мемлекет басшысының, 90 министр, 80 халықаралық ұйымдардың өкілі, дипломат, іскер және академиялық мекеме қызметкерлерінің басын қосты. Барлығы 4000 қонақ жиналды. Олардың мақсаты бір, өз елінде болып жатқан проблемаларды талқылау. Әсіресе форумда қақтығыс болып жатқан аймақтарға баса назар аударылды. Мәселен, Ресей мен Украинадағы соғысты тоқтатып, Армения мен Әзербайжан арасындағы бейбіт келісім орнату, сондай-ақ Газа секторындағы шиеленісті ретке келтіру. Шараны ашқан Реджеп Тайип Ердоған халықаралық ұйымдарды сынға алып, олар міндеттерін орындай алмады деді. Һәркесин диліне пелесенк етті. Бүгінде әлем тек дипломатия ғана емес, сауда коммуникация жағынан да дағдарысқа ұшырады. Бұл ауқымды проблема. Әлемде әділетсіз әрекет көбейіп кетті. 21-ші ғасыр катаклизмдер ғасырын айналып бара жатыр. Анталия дипломатиялық форумы болашақта осындай апаттардың алдын алуға ықпал етеді деген үміттемін. Түркия қырғыздан бері санында шек жоқ террористік ұйымдармен күресіп келеді. Бұл НАТО ұйымындағы осындай жалғыз мемлекет. Біз 7-ші ғасырдан бастап Газадағы соғысты көріп отырмыз. Израильдің бейбіт тұрғындарына қарсы жасаған шабуылдарының салдарынан бүгінде Газаның 30 мың тұрғыны қаза тапты. Оның дені әйелдер мен балалар. 70 мыңнан астам палестиналық жараланды және 1,9 миллион адам елден бас сауғалауға мәжбүр болды. Мен жазықсыз халықты қынадай қырған осы соғысты тоқтатуға шақырам. Реджеп Тайип Ердоған форум аз да болса әлемдегі шиеленістерді шешуге әсерін тигізеді деп үміттенеді. Өйткені Түркия Ресей мен Украинадағы соғысты тоқтатуға барын салған, тіпті келіссөз ұйымдастырып арағайын болған. Бірақ жалғыздың үні шықпас деген президент енді қолдан келер шара жоқ, өзгелердің көмегіне мұқтажбыз деді. Яшанан ажының жықымын өнне кечек. Егер батыс және бүкіл әлем 2014 жылы Қырымға басып кірген елге қарсы бас көтерсе, біз бүгінгі жағдайға тап болмас едік. Сол кезде үндемегендер қазір бірдеңе айтып жатыр. Әділет деген бар ма өзі, бұл қандай әлем? Өкінішке қарай халықаралық қауымдастық қажетті шара жасаған жоқ. Осы әділетсіздікті жою үшін қолдау көрсетпеді.
Күні кеше Владимир Зеленский Реджеп Тайып Ердоғанмен Стамбулда кездесті. Украина басшысы Түркия президентінен тұтқынға түскен әскерилерді босатуға ықпал етуін сұрады. Қырым татарларын қайтаруға да көмек керек деді. Дәнді да ақыл тасымалын да талқылады. Жарты жыл бұрын Украина астық мәмілесін Ресейдің қатысуынсыз жаңғыртуды сұраған еді. Қазір бұл мәселені Біріккен ұлттар ұйымында қарастыруда. Украиндер өз жерінде Түркияның Байрактар атты әскери техника құрастыратын кәсіпорынмен бірлесіп дрон шығаруды да жоспар Лаботер, ослайша қорғанысын күшейтпек ниетте. Анталия дипломатиялық форумында Армения мен Азербайджан арасындағы шиеленісте талқыланды. Халқаралық сарапшылар ек ел жақында келісімге келеді дейді. Бірақ оның нақты қашан екенін ешкім дөп басып айталмайды. Тіпті Еуропалық одақтың оңтүстік Кавказ бойынша арнайы өкілі Тайвоклар да бәрін уақыт көрсетеді деп отыр. Армения мен Азербайджан жақын арада бейбіт келісімге келеді деген болжам бар. Мұраға келу уақыттың еншісінде. Менің ойымша келісімге тез арада келуге болады. Екі елдің сыртқы істер министрлерінің Анталия дипломатиялық форумында кездесуінен жақсы нәтиже күту керек. Меніңше енді мәмілеге келу ғана қалды. Дегенмен Армения Азербайджанмен байланысын реттеуге бас ауыртпайтын сыңай танытып отыр. Никол Пашинян үшін қазір көршімен қарым-қатынасты реттеу емес, мүше болған ұйымдардан шығу маңызды болып тұрған сияқты. Бұған дейін ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымындағы жұмысын уақытша тоқтатқан Еревандағы билік енді Еуразиялық одақтан шығып, Еуропалық одақ құрамына кіруді көздеп отыр. Пашинян тіпті дедлайнды да белгілеген. Жоспар ойдағыдай жүзеге асса, күзге дейін шаруа реттелуі тиіс. Арменияның қазіргі басты мақсаты Ресейден оның ықпалы басым одақтардан тез құтылу. Онсыз Еуропалық одаққа кіре алмайды. Қазір елден ресейлік шекарашылар жаппай шығарылып жатыр. Сосын Армениядағы Ресейдің 102 әскери базасының жұмысын тоқтатуға жет. Халықаралық сарапшылар осы талаптар орындалса, Армения премьер-министрі дегеніне жетеді деп отыр. Барлық стандарт бойынша Армения географиялық, саяси, мәдени, діни критерийларға сәйкес келеді және осы кезеңде Еуропалық одаққа кіру мүмкіндігі жоғары. Бастысы Ереван Еуразиялық одақтан шығуы тиіс. Армения Таулы Қарабақта соғыс болғанда Еуразиялық экономикалық одақ пен ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының оған тиімді емес екеніне көз жеткізді. Сондықтан Ереванның Еуропаға бет бұрудан басқа амалы жоқ. Амалы құрған Армения билігі Азербайджан кезекті шабуылды мамырда бастау мүмкін деп сескеніп отыр. Тіпті қазір елде қызу дайындық жүріп жатырмыз. Ал Азербайджан сарапшылары болса, оны көршілерінің кезекті сандырағы деп санайды. Еуропалық одаққа кіру оңай шаруа емес. Оған кемінде 5-6 жыл кетеді. Хотелось бы, чтобы прокомментировал специалист соответствующего профиля, либо психолог, либо психиатр, потому что Арменияға сарапшылардың емес психологтың көмегі керек сияқты, өйткені Әзербайжан соғысты себепсіз бастамайды. Армяндар шабуыл жасаса қарымта қайтарамыз. Никол Пашинян елін қай одақтан шығарып, қайсына кіргізем десе өз еркі. Онда шаруамыз жоқ. Бірақ айта кететін Еуразиялық экономикалық одақтан шығуы да Еуропалық одаққа кіруі де Пашинян ойлағандай оңай шаруа емес. Ол үшін ұзақ уақыт пен сабыр, нақты әрекет керек. Ең біріншіден ол Еуропалық одаққа кіруге кандидат деп танылуы керек. Одан кейін сол одақтың мүшелерімен келіссөз жүргізуі керек. Сондықтан қазір байбалам салудың қажет жоқ деп ойлаймын. Оның үстіне Еуропалық одақтың әскери күші жоқ екенінде түсінуіміз керек. Яғни Пашинян Еуропарламенттен көбек аламын деп ойламасын. Әзербайжанға оның келіп кетері жоқ. Одан өміріміз де, мақсатымыз да еш өзгермейді. Осы аптада Түркияның сыртқы істер министрі Хакан Фидан мен АҚШ президентінің ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесшісі Джейк Салливан кездесті. Оларды Әзербайжан мен Арменияның қарым-қатынасын талқылады. Дегенмен Вашингтондағы бас қосуда олар негізінен Газа секторын гуманитарлық көмекпен қамтамасыз етуге баса назар аударды. Түркия мен АҚШ арасындағы сауда көлемін 30 миллиардтан 100-ге дейін ұлғайтуға мән берілді. Қуат көзіне мұқтаж түріктер бүгінде америкалық газды көбірек сатып алады. Қазақстанды әйел президент билей алама. Әлеуметтанушылар осы сұраққа жауап алу үшін арнайы сауалнама өткізген. Зерттеуге 4000-ға жуық азамат қатысты. Мемлекет жетекшісі былай тұрсын, премьер-министр лауазымын атқарған айымды көрмеген халық үшін бұл бір қызық тәжірибе. Қазір біздегі үкімет кабинетіндегі министрдің үшеуі ғана әйел. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қарсы заңды қабылдай алмай, жырлап жүрген билік гендерлік саясат туралы ашық айта ала ма? Өзекті мәселе туралы әріптесім Маржан Жұмабай айтуға дайын. Сәлеметсіз бе, Маржан, күні кеше ғана мерекемізді атап өттік, құтты болсын.
Аман сүбәлия, бірге болсын, менің сізге сыйлығым бар, бұл Алаш демократиясы деген кітап. Оны студияға алып шығуым бекер емес, осы кітапта Алаш зиялыларының тәуелсіз елдегі әйел рөлінің қандай болу керектігі туралы армандары мен сол замандағы қазақ әйелдерінің проблемалары жазылған. Мәселен, Әуезов мешел болып қалам демесең, әйелдің халін түзедесе, Ғұмар Қараш әйелдер құқын қорғайтын әділ қазылар болмай тұр деген екен. Көп рахмет, Маржан. Жалпы Алаш публицистикасына жетті назар аударатын, және жақсы көретін оқырман ретінде мен ол кітапты міндетті түрде оқимын. Енді жалпы бір ғасыр өтсе де, Алаш зиялыларының әйел теңдігіне қатысты көтерген мәселесі әлі де өзекті болып тұрғаны өкінішті. Бүгінде қыз келіншектер ер азаматтармен тең жұмыс істесе де, оларға әлдеқайда аз айлық төлейтін сала көп. Бұл енді мәселенің экономикалық жағы болса, отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты әділ заңның жоқтығы тағы бар. Сонда дейінде, Маржанна, 100 жыл өтсе де, әйел құқын біз әлі күнге шейін қорғай алмай келе жатырмыз деген сөз ғой. Иә, бір ғасыр бұрын әйел теңдігі туралы ер адамдар көбірек айтқан. Қазақ айқап басылымдарында зиялыларымыз қыз келіншектердің қоғамдағы рөлі, отбасындағы орны туралы жарыса мақала жазған. Ал қазір, мәселен, өткен апта мен отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты заңды қараған мәжіліс отырысында болдым. Қызығы, депутаттар әйелді емес еркекті қорғап шырылдап, тіпті отағасы туралы заң қабылдауды ұсынды. Сонымен мәселені рет-ретімен тарқатсам. Жақсы, назарымыз өзіңізде. Дана халқымыз қызын қонақ деп қадірлеп төрге отырғызған. Құрмет көрсетіп, бір қолмен бесікті, екінші қолмен елді тербетіп. Тәрбиелейтін аналарды ардақтаған, бірақ соңғы кездері нәзік жандарды қорғаған емес, қорлаған жайттар көбейіп кетті. Әрі биліктегі кейбір ер адамдар зорлық-зомбылық болғанда әйел тілінен табады. Ұрған еркекті қамай берсеңдер, оның намысын таптайсыңдар дегенді айтып жүр. Ел алдындағы депутаттардың пікірі қалың жұрттың сан саққа жүгіртетіні анық. Әйел бұл күнделікті өмірге серік етуге Алла Тағала тарапынан берілген ұлы аманат болып табылады. Кейбір қызметкерлері десек де болады, мұсылмандардың өзі тек қана бір одаға бір жағынан көреді де, мысалы тек қана ер азаматтарды көтеріп, басқалар бір соның қызметшісі сияқты көрінеді. Бұл дұрыс нәрсе емес. Түбегейлі қате, неге? Өйткені Алла Тағала көтергенде барлығын бірдей көтерді. Ол ер азамат болсын, әйел болсын, ол қоғамның бірден бір мүшесі. Қоғамдық пікір ғылыми зерттеу институтының мамандары еліміздің 17 өңірі мен 3 мегаполисін аралап, гендерлік теңдікке қатысты сауалнама жүргізген. Алайда гендер деген сөздің мағынасын білмейтіндер көп болып шығыпты. Ер азаматтардың басым бөлігі оның не екенін ұқпаса да, әйелмен құқығымыз тең және оларға мүмкіндіктер көп беріледі деп есептейді екен. По вашему мнению, кто должен быть главой семьи? Сіздің ойыңызша, отбасында кім басшы болу керек? Осы сұрақ ерлерге де, әйелдерге де қойылды. Жауаптары қызық. Ерлердің 80% отбасын ер азамат басқару керек деп есептейді. Қыз келіншектердің 54.3% осы пікірге қосылады. Сауалнамаға қатысқандардың 62% отағасы әйелінің сыртқы келбетін, кездесулерін және қаржысын да бақылауға құқығы бар деп есептейді. Әрі жарының табысы өзінікінен көп екенін мойындаған. Сол тапқан таянғанын күйеуіне не ата енесіне беруі міндет дейді шымкенттіктер. Тіпті сол жақта нәзік жандарға күш көрсетуді құптайтындар саны 7 есе көп болып шықты. Адамдар да сондай түсінік бар екен, әйелге зорлық зомбылық деген тек қана ұрумен есептейтін. Сөйтсе, әйел адамға зорлық зомбылық деген сөз, ол оны белгілі бір жерде қамап қою, белгілі бір бағытта ғана жұмыс істету, тек қана құл сияқты көру, тек қана мынаны істейсің, мынаны істейсің деп өмірлік оның құқын шектеу де оны бір зорлық зомбылықтың бір түрі деп түсіну керек шығар деп есептеймін. Дамыған елдерде ер адамнан зәбір көрген қызбен әйел полицей жұмыс істейді. Ал Қазақстанда зорланған қыздың үйіне құқық қорғау органынан келіп, арызыңды қайтарып ал деп қорқытқан жағдайларда болған. Өзі ер адамнан зәбір көріп тұрған әйел адам, ол жерде ер адам полиция қызметкеріне ер адам ретінде қарайды, ол жерде ашыла алмайды. Әйел полиция қызметкерлері осы зорлық зомбылықта мәселені енді масштабты түрде ана ретінде, әйел адам ретінде қарастырады. Енді қазіргі таңда сұрақ көтерілуде, бірақ әлі нақты норма жоқ, бірақ алдағы уақытта әйел полицейлердің саны көбейеді деп ойлаймын.
Қазақстандықтардан бөлек Біріккен ұлттар ұйымының еліміздегі өкілінің тұрмыстағы зорлық-зомбылықты криминализациялауды ұсынып жүргеніне қанша жыл. Өйткені гендерлік саясатты жүзеге асыру демократияны жетілдірудің негізгі қағидаларының бірі. Микаэла Фриберг өз сөзінде әйелдер мен қыздардың құқықтарын қорғамасақ, барлығынан артта қалатынымызды айтты. It is a day that we celebrate. Әйел үшін ең қауіпті орын оның үйі. Олай болмауы қажет. Гендерлік зорлық-зомбылықпен айналысатын институттарды күшейтуіміз керек. Полиция, әлеуметтік қызмет, денсаулық сақтау және білім беру институттарын күшейтуіміз қажет. Олар отбасында зорлық-зомбылық көріп, жәбірленгендерге көмек көрсетуді жақсы білуі тиіс. Қазақстандағы әйелдер саны 10 миллион 260 мыңнан асады. Бұл ел халқының жартысы. Егер нәзік жандар қоғам өміріне белсене араласса, біздің жалпы ішкі өнімге 14,3%-ға әсер етеді, дейді сарапшылар. Бірақ арнайы зерттеу жүргізген Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері ерлермен қатар қызмет атқаратын әйелдің жалақысының төмен екенін анықтаған. Глобальным региональным анализом доказано, что әлемдік және аймақтық зерттеу нәтижесіне сүйенсек, әйелдер ер азаматтармен теңдей жұмыс істесе де төмен жалақы алады. Қыз-келіншектердің табысы 48%-ке кем болып шықты. Екінші мәселе, мемлекеттік қызметтегі не жеке сектордағы әйелдің басшылыққа отыру тренді соңғы 10 жылда өзгере қойған жоқ. Сол бұрынғыдай 10-13% төңірегінде тұр. Еліміз бизнестегі әйелдер үлесін арттыруға тырысып ақ жатыр. Бірақ кәсіпкер қыз-келіншектердің саны соңғы 13 жылда 10%-ға ғана өскен. Өйткені әйелдерді қолдауға бағытталған кейбір бағдарламалардың жүзеге асуы жалпы сапасы көңіл көншітпейді. Қайтарымсыз грант алуға көмектесемін деп алаяқтарға тап болып жатқандар да қаншама. Осылай бизнес жүргіземін деп ойлаған Айзат Мәңкібаева ісін бастамай тұрып табысының 40%-ына бір психайлар көз алартқан соң қолын бір сілтеген. Әйел адамдар еркенен жұмыс істеп жүрген жоқ. Мен ойымша ер адамдардан көрі біздің әйел адамдар мықтылау. Қандай жұмыс болсын, біздің қазақтың қыздары алып кетеді. Енді бұл выживание ғой. Қайткенде адам өмір сүру керек, талпыну керек. Артық кетіп атқан шығармын, бірақ үкіметке қарағанда қарапайым халықтың көмегі әлде қайда көп. Олар сияқты ақша беріп алып, налог төле, анау-мынау демейді. Еліміздегі ер мен әйелдің табысындағы алшақтықты 2030 жылға қарай 21%-ға дейін түсірсек жақсы. Ал үйі, көлігі мен кәсібі бар нәзік жандар үлесін 10%-ке көтеру жоспарда. Енді гендерлік саясат туралы халықаралық құжаттарды қабылдаған Қазақстан бұл межеге жетуге міндетті. Казахстаном ратифицированы все основные международные документы о правах женщин. Қазақстан әйел құқықтарына қатысты халықаралық барлық құжатты ратификациялаған. Ол қыз-келіншектердің саяси құқықтарын қорғайтын және дискриминацияның барлық түрін жоюға бағытталған заңдар. Сондай-ақ 2021 жылы еліміз теңдік ұрпағы атты конвенцияға қосылды. Бұл құжат мемлекетті әйелдер үшін экономикалық әділетті орта құруға міндеттейді. Осы арқылы нәзік жандар жұмыс істей алмайтын мамандықтар тізімі алынып тасталды. Еліміз гендерлік теңдік индексі бойынша 146 елдің арасында 62-ші орында. Мұндай позицияға биліктегі әйелдер санының аздығы да әсер етеді. Қазақстандықтар премьер мен президент түгілі бірінші ханымды да көріп қарық болмады. Ел билеймін деп сайлауға қатысқан әйел кандидаттарды халық тек саяси науқан кезінде ғана көреді. Мы задавали вопрос респондентам. Біз респонденттерден Қазақстанда әйел адам президент не премьер-министр болалама деп сұрадық. Олардың 52%-ы әйел басшылық қызмет атқара алады деп жауап берген. Мемлекеттік аппараттағы әйелдердің үлесі 55%-ға жуықтағанына қарамастан басшылық құрамда. Бұл көрсеткіш 39%-ке жетпейді. Саяси қызметкерлер арасында да елеулі теңсіздік бар. Даже несмотря на поручение президента, у нас в квазигосударственном секторе...
Президенттің тапсырмасына қарамастан, квази мемлекеттік секторда қызмет ететіндердің 10-11 пайыз ғана ел. Біз 30%-ке де жетпедік. Партиялардың аймақтық мәслихаттардағы қыз-келіншектердің үлесі көбірек. Бірақ жергілікті атқарушы органдардағы гендерлік жағдай мәз емес. Мысалы, Астана әкімінің 4 орынбасары да ер адам. Елорданың 5 ауданында да әкім қызметінде тек ер адамдар. Яғни, әкімдік аппаратында басшылық қызметте бірде-бір әйел жоқ. Қыз-келіншектер көбіне басқарушы емес, орындаушы, атқарушы рөл. Біріккен ұлттар ұйымының қағидаларына сәйкес әйелдердің мүддесін ескеріп толық көрсету үшін билікте шешім қабылдау деңгейінде әйелдер саны 30%-дан кем болмауы тиіс. Қазақстандағы партиялық сайлау тізіміне гендерлік квота бірнеше топ арасындағы бөліске салынғаны белгілі. Әйелдерге арналған 30%-ке жастарды да, ерекше қажеттілігі бар азаматтарды да қосып жіберген. Енді нағыз теңдікке жету үшін бұл топтарды ажыратып, әр қайсына бөлек квотадан беру керек. Егер орнықта даму мақсатына қол жеткізгіміз келсе, онда әйелдер мен қыздарының құқықтарын кеңейтуіміз керек. Мәдени және саяси, азаматтық, даму, теңдік, кемсітпеу құқықтары туралы айтамыз. Бірақ біз оған әлі қол жеткізген жоқпыз. Ол үшін бірлесе отырып әрекет етуіміз қажет. Саясатта, экономикада және еңбекпен қамтуда әйелдердің рөлі күшейе түсуі қажет. Осының барлығын жасау үшін әлеуметтік нормаларды өзгерту керек. Гендерлік саясат әр жанұя өміріне әсер ететін өзгеріс. Сондықтан теңдік туралы бастамаларды іске асырарда қайсысы бізге сіңеді, қайсысы біздің тәрбиеге жат екеніне мән беру маңызды. Гендерлік саясатқа біз өзіміздің қазақы ұлттық болмысымызға, өзіміздің қазақы менталитетімізге сәйкес ұлттық сипат беруіміз қажет деп санаймын. Халқымыздың тең жартысы нәзік жандар екен ескерсек, олардың күнделікті өмірде, айлық төлеуде, құқығын қорғауға келгенде теңсіздікке тап болуы мемлекеттің дамуын тежейтін фактор. Ал гендерлік саясатты жүзеге асыру демократияны жетілдіретін негізгі қағидаларының бірі. Я жөнсіз, саясатқа араласатын билікте жүрген әйел неге аз демес бұрын, оларға қандай жағдай жасалғанына назар аударуымыз керек шығар. Гендерлік теңдік орнату мақсатында атқарылатын кейбір шаралар маған осы орайда, енді өзім жеке пікірім, әншейін көз алдау сияқты көрінеді, сіз қалай ойлайсыз, сіздің пікіріңізді білгім келеді. Мәселе мүмкін санды сөйлетумен шектелмей, сапалы өзгерістер жасау қажет шығар. Иә, өте дұрыс айтасыз, Әлия, осы материалды дайындау барысында ерлер әйел болып өмір сүрудің қандай екенін білмейді. Сондықтан олар үшін маңызды шешімдер шығара алмайды деген пікірді оқыдым. Содан қандай ой түйдіңіз, не айтқыңыз келді? Қайтадан өткен аптаға оралсам, өткен аптада тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы заң қаралған мәжіліс отырысынан шыққаннан кейін мен бұл оймен толық келісетінімді түсіндім. Өйткені сол күні заңды таныстырған Сүлейменовадан басқа ешқандай әйел депутат сөйлемеді. Ал сөз алған мәжілісмендер қыз-келіншек пен баланы қорғайтын заң қабылдасақ, отбасы ойрандатылады, еркекті ез қылатындар көбейеді деген сыңай танытты. Сондықтан біздің проблема көтеріліп, заң қабылданатын алаңда әйелдердің көп болғаны абзал деп ойлаймын. Жақсы, енді өзіңіз болашақта мәжіліске, сенатта отырам деген бір ойыңыз, арманыңыз, жоспарыңыз бар ма, қалай? Кім біледі, бәрін уақыт көрсетер. Жақсы, біз сізге тек қана сәттілік тілейміз. Толымды жақсы ақпарат бергеніңіз үшін көптен көп рахмет. Эфирде аман есен жүздесейік. Ал біз хабарымыз одан әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, ендігі кезек әдеттегідей Қытай жаңалықтарында шығыстағы көршіміздің тынысын келесі топтамадан біле аласыздар. Ресей мен Қытай шекаралас аймақта халықаралық даму аумағын ашуды жоспарлауда. Қазір Ресей мемлекеттік думасында халықаралық басым аумақтарды дамыту туралы заң жобасы талқылануда. Ол шетелдік инвесторлар мен шетелдік капиталдың қатысуымен ашылған бірлескен кәсіпорындарға басымдық береді. Сол үшін Ресей ең алдымен Қытай мен шекаралас аймағында осындай даму аумағын ашпақ. Мақсат ресейлік өндірістің технологияның дамуын жеделдету. Қытай мен Ресей арасындағы тауар айналымы жоғары көрсеткішке ие. Сандық өсу деңгейін сапалы өсу керек. Сол үшін даму аумақтарын құру маңызды. Ол Ресейдің шығысын ірі инвесторлар үшін одан да тартымды етеді.
Одним из требований к инвестиционному проекту. Инвестициялық жобаға қойылатын талаптардың бірі халықаралық аумақтың қарқынды дамуы кем дегенде 500 миллион рубль көлемінде салым болуы тиіс. Оның көлемін анықтау кезінде құрылысқа техникалық тұрғыда қайта жарақтандыруға негізі қорларды жаңартуға, ғимараттарды реконструкциялауға машиналар мен жабдықтарды алуға кеткен шығын ескеріледі. Бұл заманауи экономиканы дамыту негізі. Технология сапасы неғұрлым жоғары болса, өнімнің бағасы соғұрлым жоғары болады. Басымдық берілетін саланы дамыту инвесторларда салықтық преференциялар арқылы озық өндірістерді құруға ынталандырады. Ресей мен Қытайда жасалған өнім әр түрлі аймақтарда сұранысқа ие. Серіктестерді таңдау кезінде Хабаровс компаниясы Қытайдағы өнеркәсіптік даму үрдістерін басшылыққа алды. Он очень сильно вырос и в качестве. Қытайда роботтандыру технологиясы жетілген. Қазір кез келген зауытқа келетін болсақ, жұмыс істейтін роботтар. Соның негізінде сапаны тексеру бір сатыға жоғарылаған. Китай сегодня развивается по новому уровню. Қытай бүгінде жаңа деңгейге дамуда. Бұл деңгей жасыл экономика деп аталады. Үкімет деңгейінде бұл жасыл экономика саласындағы заңдарды әзірлеу, кәсіпорын деңгейінде стандарттарға сәйкестік. Ресей Федерациясы да осы бағытта дамып келеді. Бірлескен және таза ресейлік жобаларда шағын кәсіпорындардан бастап өндірістік алпауыттарға дейін экологиялық таза технологияларға көшуде. Ресей мен Қытай шекарасына жақын халықаралық басым аймақтар қарқынды жасыл дамуға қосымша серпін беруі тиіс. Бейжіңде бүкіл қытайлық халық өкілдері жиналысының сессиясы аясында экономикалық мәселелерге арналған баспасөз мәслихат өтті. Депутаттар мен шенеуніктер журналистердің салық және бюджет саясаты, сауда мен қаржы секторын реттеу мәселелеріне қатысты сұрақтарына жауап берді. Қытай халық банкі басшысының айтуынша, елде ақша несие саясатына маневр жасауға кең мүмкіндік бар. Оның көмегімен реттеуші тұрақты өсім мен тәуекелдердің алдын алу арасындағы тепе-теңдікті сақтауға ниетті. Қытай халық республикасының даму және реформалар жөніндегі мемлекеттік комитетінің басшылығы сессияда жарияланған экономикалық өсудің жыл сайынғы мақсаты Қытай экономикасының қажеттіліктері мен мүмкіндіктеріне сәйкес келеді деп есептейді. Биыл экономикалық өсім 5% шамасында болады деп меже белгіледік. Қытай коммунистік партиясының орталық комитеті мен мемлекеттік кеңестің бұл шешімі әртүрлі факторларды бір қалыпты талқылауға негізделген. Ол ғылыми талдау мен бағалаудан кейін қабылданады және қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді қажеттіліктер мен мүмкіндіктерді ескереді. Бұл күш-жігер арқылы қол жеткізуге болатын айқын мақсат. Қытайдың сапалы өндіріске көшуі уақыт талабы. Қырғызстанның экономика және сауда министрінің орынбасары Дзянсу провинциясында депутаттармен кездесіп, панельдік пікірталаста осылай деді. То, что было отмечено господином Си Цзиньпинем. Си Цзиньпин мырзаның атап өткені рас, біз сапаға көшуіміз керек. Бұл қазірдің өзінде уақыт талабы. Біз мұның барлығын транзит өтетін сонымен қатар осы өнімдерді пайдаланушы ел ретінде сезінеміз. Және бұл бүгінде әлемдік нарықта мойындалды. Қытай халық республикасын көбінесе бір тауар өндіретін, яғни эксклюзивті деуге болады. Олар энергетика саласында, күн энергиясы саласында негізгі өнім өндірушілердің бірі. Және электр көліктерін шығаруда бірінші орынды иелен. Олар бүкіл автомобиль нарығын өзгертті және бұл шын мәнінде үлкен серпіліс сияқты. Менің ойымша, бұл барлық өнеркәсіптік өндіріс уақыт өте келе сапасын жақсартады және бізде көрші ретінде Қытай халық республикасының осы технологияларын пайдалану мүмкіндігін бөлісуге мүдделіміз. Қытай өнеркәсібін белсенді түрде модернизациялауға көшті. Бұған мысал ретінде электромобиль өндірісінің өсуін айтуға болады. Өзбекстан президенті жанындағы стратегиялық зерттеулер институтының бөлім меңгерушісі осылай деді. Китай превратился самую главную автомобильную державу. Қытай сыртқы нарық үшін ең маңызды автокөлік державасына айналды. Біздің базаларымызда, жолдарымызда қытайлық көліктер көбейіп барады. Батыс елдерінен еш кем түспейтін роботтары бар. Бұл ғылыми конструкторлық мектептің дамығанын, қарқынды дамып келе жатқанын көрсетеді. Өндіріс орындары жаңарып, жаңа жұмыс орындары көбейіп келеді. 3 жыл бұрын Қытай, Ресей, АҚШ, Франция және Корея Республикасы бірлесіп реакторлық технологиялардың 3-ші буынын игерген елдердің тізіміне енді. Қазіргі уақытта Хуалун 1 атты атом энергетикалық қондырғылары Қытайда да, шетелде де экологиялық таза энергетиканың дамуына үлес қосуда. Соның арқасында Қытай ядролық технологиялары дамыған елдердің қатарына енді. Хуалун бірде еру бірлескен күш-жігер арқылы жүзеге асырылды. Өнеркәсіптік тізбектегі мыңдаған компаниялар технологиялық серпіліс жасау үшін жиналды.
Хуалунгбір энергиаблоктары Қытайдың таза энергетикасын дамытудың негізгі элементі. Әрбір осындай реактордың қуаты 1 миллион киловатттан асад, және жыл сайын шамамен 10 миллиард киловатт электроэнергиясын өндіреді. Бұл даму деңгейі орташа елдердегі 1 миллионға жуық адамның жылдық өндірісімен электроэнергиясына деген ішкі қажеттіліктерін қанағаттандырады. Бұл көмірді тұтынуды жылына 3 миллион тоннадан аса азайтуға, соның салдарынан атмосфераға көмір қышқыл газының шығарындыларын 8 миллион тоннаға кемітуге мүмкіндік береді. Бұл технология Қытайға энергия тапшылығы мәселесін шешуге көмектесет және жаңа өндіріс күштерін құруға ықпал етет. Қытайдың CCTV-2 телеарнасында «Энергия толқыны» атты деректі фильмнің премьерасы өтті. Онда жаңа энергия көздерін дамытудың болашағы мен онда болуы мүмкін проблемалар туралы айтылды. 5 эпизодта авторлар көрерменге Синхай, Сизан үстіртінде 4650 метр биіктікте орналасқан әлемдегі ең үлкен және ең биік су электростанциясының құрылысы барысын көрсеткен. Солтүстік Шэнси провинциясындағы көмір шахтасында заманауи цифрлық жүйелердің қалай қолданылатыны, сондай-ақ оңтүстік Қытай теңізіндегі бірегей теңіз жел электростанциясы туралы ақпарат берілген. Қытай Халық Республикасының ғылым және технология министрлігінің басшысы жас таланттарды қолдауға уәде берді. Оның айтуынша, ғылыми зерттеу және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарға жұмсаған шығын 460 миллиард доллар. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8,1% көп. Іргелі зерттеулерге салынған инвестиция өсті 30 миллиардтан асты. Енді Қытай соны өзгеріс жасайтын жас таланттарға беріп, оларды қолдауға баса назар аударады. Біріншіден, жас мамандарға мүмкіндікпен платформа беру арқылы олардың потенциалын пайдалануға, соның арқасында аса маңызды мемлекетті ғылыми-техникалық мәселелерді шешуге ниет етіп отырмыз. Екіншіден, біз жас таланттарды даярлау жүйесін күшейтеміз. Судья Дидің құпиясы атты Қытайдың тарихи детективі көрермен сұранысына ие. Голландиялық дипломат және синолог Роберт Ван Голиктің еңбектеріне негізделген сериал көпшіліктің назарын аудартты. Роберт Ван Голиктің таптар сериясы 29 тілге аударылып, басты кейіпкер Қытай Шерлок Холмсы атанған. Кино және телевизия индустриясы көптеген авторлардың шығармашылық идеяларын көрерменге жеткізді. Бұл серияда Роберт Ван Гуликтің кітаптарындағы кейіпкерлердің өмірін жан-жақты ашып көрсетуге тырыстық. Судья туралы фильм шетелдік көрермен назарын аударып, аударылған эпизодтарға сұраныс туған. Қытайдың ең ірі видео хостингі оны бірнеше тілге тәржімалап, дубляж жасауға кірісті. Менің ойымша, бұл Батыс пен Қытай арасындағы мәдени көпірдің бір түрі. Бұл сериал көрермендерді дәстүрлі Қытай детективімен таныстырады және Қытайдың бірнеше ғасыр бұрын қандай болғанын көрсетеді. Біз оның қазір заманауи мемлекет екенін білеміз, бірақ Қытайдың өткені мен оның бай тарихы туралы хабарымыз аз. Қытайдың коммуникация университетінің 2023 жылы жүргізген зерттеуіне сүйенсек, қытайлық телехикаялар әлемнің 200-ден астам елінде қаралады. Нәтижесінде шетелдегі көрермендердің жалпы саны 14 миллиардқа жуықтады. Бұған дейін халықтың Қытай туралы түсінігі ең алдымен тарих пен мәдениетке негізделген. Сондықтан тарихи драмалар оңтүстік шығыс Азияда немесе Еуропа мен Америкада болсын, шетел нарықтарында өте жақсы қабылданды. Дегенмен соңғы жылдары біз заманауи әңгімелер танымал бола бастағанын байқадық. Шетелдік аудитория қытайлық жастардың қалай өмір сүретінін, олардың қарым-қатынас пен отбасына қалай қарайтынын және неге ұмтылатынын білуге қызығушылық танытады. Интернет кинотеатрлардың дамуы да қытайлық жобалардың бүкіл әлемге таралуына ықпал етті. Real Shot сияқты қызметтер өздерінің шағын сериалдарының халықаралық нұсқаларын шығаруда. Қазіргі жаһандық тенденцияларды ескеріп, дүниежүзіндегі жастардың көңілінен шығатын Қытай құндылықтары мен мәдениеті туралы дүниежүзілік аудиторияны қызықтыратын материалдарды шығаруымыз керек. Тарихи драмалар, жастарға арналған комедия, ғылыми фантастикадан отбасылық мелодрамаларға дейін қамтитын қытайлық өнім сапасы жыл сайын артып келеді. Қытайдың кино және теледидар индустриясы әлемдік нарықтағы ықпалын арттыру үшін осылайша жан-жақты тақырыпты қамтып, бірнеше жанрда түсірілген талғамы түрлі көрермен сұранысына жауап беруге тырысуда.
Инцу Қытайдағы ең көне және ең үлкен археологиялық ескерткіш. Мұнда Қытайдың Шаң әулетінің соңғы астанасы болған. Нысан ЮНЕСКО-ның бүкіләлемдік мұралар тізіміне енгізілген. Хэнань провинциясындағы қалалық мұражайда бірегей жәдігерлерді көру мүмкіндігі туды. Шаң әулеті біздің дәуірімізге дейінгі 2-ші мыңжылдықта Хуанхэ өзенінің маңында билік жүргізген. Олар пайдаланған 4000-ға жуық мәдени жәдігер халық назарына ұсынылды. Оның ішінде қола және керамика, нефриттен жасалған бұйымдар бар. Цифрлық технологияны пайдалана отырып, мұражай Шан әулетінің өмірі мен сол кездегі саяхат, экономика, қорғаныс, мәдениет, каллиграфия, құрылыс, ауыл шаруашылығы қалай дамығанын көре алады. Мұнда сіз соңғы археологиялық олжалармен де таныс бола аласыз. Инсуда қазу жұмыстары 1928 жылы басталды. Археологтар соның арқасында ежелгі Шаң әулетінің астанасының болғанын растай алды. Енді жаңа мұражай Қытай өркениетінің бастауын көрсететін археологиялық зерттеулер мен жобаларды жалғастыратын алаңға айналмақ. Құрметті көрермен, осы хабарымызға қатысты пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ол біз үшін өте маңызды. Құрметті көрермен, аптаны біз дәл осылай қорытындыладық. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.